Мейрамыңызбен, анашым, құттықтайды балашың. Ақ тілек тілеп жүретін жүрегімдегі асылым. Құрсағыңда көтердің, дүниеге мені әкелдің, ақ сүт беріп аялап, әлдилеп бесік тербеттің. Түн ұйқыңды төрт бөлдің, жылағанда жұбаттың, құшағыңмен жылытып, қамқорлықпен өсірдің. Алғашқы отырған шақтарым, тәй-тәй басқан қадамым, қасымда әркез сен болдың, жылы сөздермен қолдадың. Алғашқы шыққан сөзіме ана деп айтқан кезімде, балаша сен қуандың, көзіңе еріксіз жас алдың. Бала бақша, мектепке жетектеп мені апардың, сабақ оқып менімен білмегенді үйреттің. Ақ жаулықты анашым, маған өмір сыйлаған, өзіңе алғыс айтамын, жаныма жақын адамым. Махаббатыңды аямадың, еркелетіп аяладың, жүрегімнің ішіне мейірімнің ұясын құрап салдың. Анашым, менің жанашырым, құтты болсын мейрамың, бақыт, байлық, денсаулық, бар жақсылықты тіледім. 11 мамыр, аналар күні, құтты болсын, анажан. Бақытты бала болып өстім, осының бәрі сенің арқаң. Рахмет саған, анашым.